16 жасқа толған балаларға арналған. Сотталды, ақталды, ар намысы тапталды. Тегінде құндылықтың ең биігі адамның жеке бас бостандығы емес пе? Ал жазықсыз істі болған қызылордалық Досбек Бөлікбаев 8 айдан бері даламен жаладан іш құса болып келіпті. Осындайда құқығымызды қорғайтын кім, қорланғанды тыңдайтын кім, сүрінгенді демейтін сұрқиялықты түзейтін кім деген заңды сауал туындай. Күріштің арасындағы күрмек секілді бұл қоғамда қысым да қулық та жетіп артылады. Десек те, жарытқанға мың тәуба шындықтың шырағы сөнбепті. Жазықсыздан жазықсыз тергеу абақтысында жатып, әділетсіздіктің құрбаны бола жаздаған біздің кейіпкеріміз әрең дегенде ақталып шықты. Армағайын эфирде заң сөйлейді. Бүгін көретіндеріңіз. Көршілер тату болмаса. Алпысты алқымдаған адам құдай қосқан көршісін пышақтап өлтіріп қоя жазды. Жеңге-жеңге деп ойнайды екен. Жәбірленуші Есентаев сол сәтте соттағыш өтеш өзінің некедегі, заңды некедегі әйелін қызғанып, мен әйелінің ұятты жерінен ұстадым деп желеу етіп, сол қызғанышты алға тартып, екеуі сөзге келіп қалады. Жазықсыз жазаланды. 8 ай қамауда қапаста отырғаннан кейін ол кісі өз-өзіне келе алмай жатыр. Абақтыға не үшін қамалды? Қалай ақталып шықты? Аса ірі мөлшердегі есірткі зат гашиш табылды оның ауласынан. Сол осы есірткі заттарға оның Бөлікбаевтың қатысы жоқ екенін дәлелдеді. Өзекті өртеген шындық. Осы әділеттілікке біз істі жете жан-жақты қарауының арқасында қол жеткіздік деп есептеймін. Абайдың мұрасына терең бойласақ, адам тағдырын таразылауда бәлкім ойдан адастырмас. Бостандықтың құны бодандықта білінер. Қолына кісен салынған тағы бір қызылордалық күні кеше қайта туылғандай күй кешті. Селдір сақалы дір-дір етіп, туысқандарымен жылап қауышты. Алпысты алқымдаған адам ішімдіктің салдарынан құдай қосқан көршісін өлтіріп қоя жаздапты. Бұл оқиғада жеңге мен қайынсы арасындағы қалжыңның соңы трагедиямен аяқталып, қос шаңырақ сорлап қалуы әбден мүмкін еді. Әйтеуір тірі қалған жәбірленуші қуаныш қайғысын бөлісіп жүрген көршісінің қателігін кешірді. Бұл сотталушының қамаудан босатылған сәті. Көрген түстей абақтыдағы күндер артта қалды. Әйтсе де адамды пышақтаған үшін жауапкершіліктен оңай құтылған жоқ. 4 жылға бас бостандығынан шектелді. Алпысты алқымдаған сотталушы бұған шүкіршілік деп жазасын түрмеде өтемейтініне шын қуанды. Ал енді болған оқиғаны баяндасақ, аға іні болып араласатын көршілер қаңтардың 12-сі күні мерекелік дастархан басында спирттік ішімдік ішеді. Біраздан соң масайып қалған үйдің қожайынына көршісінің қылығы ұнамай, екеуі жаға ұстасып қалады. Жаңағы жеңге-жеңге деп ойнайды екен. Жәбірленуші Есентаев сол сәтте соттағыш өтеш өзінің некедегі, заңды некедегі әйелін қызғанып, мен әйелімнің ұятты жерінен ұстадым деп желеу етіп, сол қызғанышты алға тартып, екеуі сөзге келіп қалады. Сол сөзге келіп қалып, бір мәрте соққы жасайды сотталушы өтеш жәбірленуші Есентаевқа. Ол соққы жасағаннан кейін ол да үндемей қалмай, өзінің қарсы бағытталған іс-әрекетін жасап, өзінің басымен ұрады сотталушыны. Ашуға булыққан үйдің қожайыны дастархан үстіндегі асхана пышағын алып, жәбірленушінің кеуде тұсына сұғып алады. Соңғысы ауыр дене жарақатын алып, жедел жәрдем көмегімен ауруханаға жеткізіледі. Аман қалды. Сондықтан сот тергеуінде жәбірленуші ешқандай талап тілегі жоқ екенін айтып, сотталушыға кешірім беруді сұрады. Бұл қылмыстық әрекеті бойынша неғұрлым жеңіл жаза тағайындалуға негіз жоқ деп есептеймін. Сотқан мен жәбірленуші кеткен сұраймын. Жасым кеп қалды. Ол ояққа барғанда мен 3 жыл отырған ба, отырмаймын ба?
өліп кетейін ба? Бас бұстанымды айылмен, немерелерім қасында болайын да? Тағы да кешіп тұрайын. Сотталушы өтеш өзінің кінәсін толық мойындайтындығын, шын жүрекпен қазіргі таңда өкінетіндігін, енді бұндай әрекетке бармайтындығын, сол күні не болғандығын өзі түсінбей қалғандығын, бұған дейін көрші болып қатысқандығын, ағаны болып қатысқандығын, қандай шайтан түртті деп өзінің жауабында берді. 4 жыл бас бостандығынан шектеу жазасы тағайындалды. Қылмыстық кодексінің 106 бабының 1 бөлігіне кінәлі деп танылды. Және күзетпен ұстау бұлтартпау шарасы күші жойылып, дереу сот залынан босатылды. Сот үкімі күшіне енген соң сотталушы 4 жыл мерзімге пробациялық бақылауға алынуы тиіс, және 100 сағатқа мәжбүрлі еңбекке тартылмақ. Бұл міндеттерден жалтарған жағдайда бас бостандығынан шектеудің өтелмеген мерзімі дәл сол мерзімге бас бостандығынан айыру түріндегі жазаға ауыстырылатынын қаперде ұстағаны жөн. Аса ірі мөлшерде есірткі затын заңсыз емденіп сақтады деген күдікпен 53 жастағы азаматтың үстінен былтыр қылмыстық іс қозғалды. Қала тұрғыны әу бастан тағылған айыппен келіскен жоқ. Сот тергеуінде ант суын ішіп, өзінің жазықсыз қамалғанын айтты. Естеріңізге салсақ, бұл іске қатысты сот процесі хабарымыздың қараша айындағы шығарылымында көрсетілген еді. Құқық қорғаушылар үшін бұл тер кезінде ашылған кезекті қылмыстық іс болуы мүмкін. Әйтсе де тағдыр талқысына түсіп, ақ пен қараға шырмалған жанның аманатын жеткіземіз деп сотталушының соңғы сөзіне дейін бүкпесіз беріп, әрбір тарапты теңде көрсеткенімізді дәл осы кадрлер айғақтайды. Міне, араға бір шама уақыт салып, шындық шолақ ойдың тар шеңберінен ыршып шыға келді. Сенсация қуудан аулақпыз. Ақиқат жолында атын атап түсін түстемек керек. Ақпанның 18-інде Бөлікбаев Досбек Тұрсынұлына қатысты айыптау үкімінің күші жойылып, апелляциялық шағыммен сот алқасы қараған қылмыстық іс тоқтатылды. Ауыр қылмыс жасады деген желеумен 3 жыл 6 айға сотталған азамат дереу қамақтан босатылды. Шілдесі 53 жастағы қала тұрғынының ауласына ешіл иттің көмегімен тінту операциясы жүргізіледі. Сақшылар жабыла іздеген зат жаңадан салынып жатқан құрылыс нысаны аумағынан табылады. Кейінірек оның хош иісті гашиш екені дәлелденеді. Құдайымды тағдан тілеймін. Бұл іске, құқылымызға ешқандай қатысым да жоқ, ешқандай көргендемесін. Өзім алдан жолда жүрген адаммын. Бұл қолда жасалған секені бәрі көрініп тұр. Бейнегіз бар. Бұның әділдігін, шындығын, ақтығын өзіңізден сұраймын. Әуелі Құдай, екінші өзіңізге тазалық екенімді өзім әлдеде мен ант етемін. Мен жолдасымды айыпты деп таппаймын ешқандай да. Менің жолдасым екеуміздің арамызда 5 бала бар, 3 немере бар. Сүтті үйіп отырған отбасы едік. Кәмелеттік жасқа толмаған 2 баласы бар. Өзінің денсаулығы жоқ. Эпилепсиямен 20 жылдан бері учетте тұрады. Оған қосымша сахра аурумен ауырады, оған қосымша давлениемен ауырады. Осы жанымның шығатыны сонша түрмеде, оныңде изоляторда отырғанда ауырып қалмас екен деп Құдайдан тілеп отырдым. Қараша айы. Сот отырысында бейнеконференция байланыс арқылы өзге облыста оқуда жүрген кинологтың жауабы тыңдалуда. Қорғау тарапын мазалаған басты сауал бар. Неліктен жерге көмілген есірткіні кәсіби дайындалған төрт аяқты емес, тергеушілердің өзі белгі беріп әшкерелеп жүр деген. Жарты сағатта езде бештеңе таппағаннан кейін жаңа жерді жаңа хаттамада қолы жоқ, ол тінту әрекетіне қатыспаған, ресми түрде қол қойып қатыспаған тұлға, яғни есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасы қызметкері жерге бүйтіп белгі жасап, біздің бейнетаспадан көргенімізді айтып отырмыз. Қолмен шапалақтап осы жерде бірдеңе бар дегендей белгі бергенін көрдік. Ит емес, арнайы үйретілген ит емес, жаңа қызметкердің белгі бергендігін. Содан кейін барып, жаңа бір есірткі затының бір бөлігі сол жерден табылады.
Одан кейін аталған қызметкер, одан әрі тағы да есірткі заты бар екенін қайдан білет? Олар тағы да сол жерді іздейді. Ол ит тағы да ешқандай белгі берген жоқ. Бір кезде жаңағы полиция қызметкері күрек сұрады. Күрек сұрады да сол жердегі бөкіл жаңағы жатқан қоқыстарды өзі сол күрекпен аударады. Күрекпен аудару барысында жаңағы мынандай қалбырға салынған бірдеңе шығады жердің астынан. Күдік болды. Сол жерге бұл есірткі заты қайдан пайда болды? Ішкі істер министрлігіме бекітілген нұсқаулық бар екен сіздердің кинологтарға байланысты. Ит сіздің қай жағыңызда жүру керек? Ит сол жағында кинолог. Так, сол жағыңызда жүру керек. Сол жақта жүрген кезде иттің алдына неге өздеріңіз қазып жүрсіз? Ит ешқандай белгі беріп жатқан жоқ. Видеоны көргеннен кейін айтып тұрмын. Алдында сол жерге барып өзінің белгісін бергеннен кейін мен айтып, содан кейін барып ит арнаға дәрісі қазанына сосын мен өзім көмектестім итке. Сонымен бірінші сатыдағы инстанция Бөлекбаевты кінәлі деп табады. Алайда үкіммен келіспеген сотталушы және оның мүддесін қорғаушылар Қызылорда облыстық сотының қылмыстық істер жөніндегі сот алқасына апелляциялық шағым түсіреді. Бөлекбаев Дастан Тұрсынович Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 296 бабының 4-ші бөлігімен сотқа берілген, яғни аса ірі мөлшерде есірткі заттарын заңсыз иемденіп сақтағаны үшін. Қылмыстық іс Қызылорда қаласы нөмір 2-ші сотына түсіп, 15 қараша 2019 жылы үкім қабылданған. Үкім бойынша Бөлекбаев кінәлі деп табылған, мына тағылған айыппен және бас бостандығынан айыру түріндегі жаза белгіленген. Қызылорда облыстық сотында апелляциялық шағым негізінде қылмыстық іс қайта қаралып, мынау апелляциялық шағымда келтірілген уәждер дәлелдің табуына байланысты қайтадан сот тергеу тағайындалып, куәлар қосымша сұралып, басқа да бірінші сот сотында жете дұрыс баға берілмеген және мүлдем зерттелмеген дәлелдемелерге қайтадан баға беріліп, нәтижесінде мемлекеттік айыптаушы қылмыстық істі қарау барысында ақтау негізімен қылмыстық істі тоқтатуды сұраған. Мұндай сорақылықты кім көрген? Апелляциялық сатыда тағы бір жайт белгілі болады. Апелляциялық сотында көбінесе аталған қылмыстық істерде мынау сарапшылар, биолог сарапшы, яғни сарап биолог осындай медицина қызметкері шақыртылды апелляциялық сот отырысына. Сіз үлгіні қайдан алдыңыз деп. Сол кезде мына уақытша ұстау абақтысының жаңағы фельдшер қызметкері, медицина қызметкері ол үлгіні алмағандығын бекітті. Мен алған жоқпын үлгіні деп. Біз тиісті сол сарапшыларды сұрау арқылы олардың медицина қызметкерлерін үлгі алмағандығын бекіту арқылы бүгінгі күні әділеттілікке қол жеткізді деп есептеймін. Қылмыстық істі қарау барысында Бөлекбаевтың ауласында табылған есірткі заттардың алыну тәртібі бұзылғаны, яғни заңға сәйкес емес ол дәлелдемелерді алу тәртібі бар қылмыстық процестік заңнамасына сәйкес. Сонымен қатар ол жаңағы есірткінің Бөлекбаевқа тиесілігі де дәлелін тапқан жоқ. Осы жағдайлар қылмыстық жауапкершіліктен толықтай босатуға негіз болды. Яғни мына есірткі заттар, аса ірі мөлшердегі есірткі зат гашиш табылды оның ауласынан. Сол осы есірткі заттарға оның Бөлекбаевтың қатысы жоқ екенін дәлелденді. Қылмыстық заңның талабы бойынша тінту басқа да тергеу әрекеттеріне екіден кем емес осы куәгерлер қатыстырылады. Осы екі куәгер іс құжаттарына қарасаңыз, олар қалалық полиция ғимаратының ішінде емес. Мына көшедегі полиция опорный пункті дейміз ғой, бекеттері. Сол бекетте жауап алынғаны байқалады. Сот процесіне шақыру барысында екі куәгер өздерінің аталған тергеу әрекеттеріне қатысқандығын, бірақ та мына полиция бекетіне барып, полиция ғимаратына емес бекетіне барып жауап берді деп көрсетіп отырған істегі екеуінің де жауабына қолдары өздерінікі емес екендігін, бұл жауаптар оларға тиесілі емес екендігін бекітті. Хош, әр нәрсенің бір қайыры бар деген, алайда жазықсыз жала жабылып, әуре сарсанға түскен азаматтың қатты күйзелістен бүгінде денсаулығы сыр берген. Осы күнге дейін ол қамауда болды.
нақтылап айтсақ, 3-ші шілде 2019 жылдан бастап күзетпен ұстау түріндегі бұлтартпау шарасы қолданды. Алайда жаңағыда айтып өткендей жоғарыда ол осы заңсыз қамақта болғаны үшін, заңсыз қылмыс жауапкершілікке тартылғаны үшін, заңсыз қудаланғаны үшін зиянды өтеткізуге құқығы бар. Ол бөлек тәртіппен өндіріледі, ол өзі немесе қорғаушылары сотқа жүгінеді, содан кейін ол мемлекет есебінен өндіріліп жатады. Қазір уақытта 8 ай қамауда қапаста отырғаннан кейін ол кісі өз-өзіне келе алмай жатыр. Қалай да өз-өзіме келген жағдайда мен хабарласам, осы құқықтарымды әрмен қарай қорғайсыздар деген өзінің тілегін білдіріп жатыр. Енді мындай жағдайда біз ойлаймыз, осындай процессуалдық өрескел заң бұзушылықтарға соттар, прокуратура органдары көз бойшылықпен қарауға болмайды. Яғни мұндай өрескел заң бұзушылықтардың артында адам тағдыры тұр деп айтқымыз келеді. Сондықтан осы әділеттілікке біз мына Қызылорда облыс сотының қылмыс істер жөніндегі сот алқасының төрағасы Қалымбет мырзаның, Нариев мырзаның істі жеті жан-жақты қарауының арқасында қол жеткіздік деп есептеймін. Әділеттілік қалпына келді. Сол үшін мына біздің сот жүйесі 3 сатыдан құрылған. Мына 1-ші сат соты, ол жерде адам өз пікірін, уәжін жеткізе алмаса, мына облыс сотқа жүгінуге құқығы бар. Осы мынандай мән-жайларға 1-ші сат сотында дұрыс баға берілмей кетті, назар аударылмай қалып, болмаса мен сол кезде мынандай заңды қолдануды білмей қалдым. Ямаса заңды түсінбей қалдым. Сондықтан осы мен қазір осыған көзім жетіп отыр. Осыны қазір түсініп отырмын. Сондықтан мен қайта қараңызшы деп сол үшін апелляция саты бар ғой. Әлі ана 1-ші сат сотының үкімі күшіне енбей тұрып бізге облыс сотқа шағымданады апелляция сотына. Осы жерде осы жағдайларға қайтадан баға беріледі, қайтадан зерттеледі. Апелляциялық сат сотының мына жоғары соттан айырмашылығы, біз 1-ші сат соты сияқты жаңадан қосымша дәлелдемелерді зерттеуге құқымыз бар ұсынылатын. Вот мына осындай мән-жайларда бір жағынан жаңа осы үкімді қайта қарауға негіз болды. Несін жасырайық? Қарапайым халық әлі күнге соттарды бүйрегі айыптауға бұрып тұратын жазалаушы орган ретінде қабылдайды. Сондықтан болар, арамның қарасын әділдіктің ақ жебесі қақ бөлгенде ел жиреп қоя береміз. Ал Шынтуайтында сотқа дейінгі тергеу әрекеттері қалай жүрді? Нақ осы істі зерттеп жерделуде қадағалаушы орган жұмысы неге олақ? Нақ тайғақтардың бұрмалауына жол бергенін білсе, құзырлы органдар неге салдыр салақ? Фемида көзі байлаулы болғанмен жүректің көзі ашық емес пе? Көзі жабық Фемида адвокаттар деп есептеймін. Өйткені біз қылмыстық істі тергеліп болған кезде, уже бояуы сіңіп, барлық тергеу әрекеттері жүргізіліп, ең соңында айып тағылып атқан кезде бізге толық көшірмесін береді. Ал ол дегеніміз біздің қорғану құқымызды, яғни қорғауымдағы адамға қатысты алдын ала тергеу әрекеттерін жүргізуге, бізде сұрауымызға, мына бағытын білуге өте кедергі келтіреді. Ондай шектеу алынып тасталу керек, бірде бір елде жоқ деп ойлаймын ондай шектеу. Сонымен қатар қордаланып келе жатқан мәселелердің бірі, мынау жоғары сот төрағасы Жақып Қажыманұлы менде көтеріліп жүр. Айыптау актілерін, кез келген қылмыстық іс бойынша айыптау актілерін прокурорлардың бекітпеуі туралы. Біз сөз еткен қарапайым қызылордалықтың ақиқатқа жеткені секілді, сот жүйесіндегі реформаларда әупірімдеп оң нәтижеге жетер. Ең бастысы, адам тағдырына жауапты әрбір құқық қорғаушының өз антына адал, сертіне берік болуында. Осы біздің қазақтың өлген кісісінде жаманы жоқ, тірі кісісінің жамандаудан аманы жоқ болатұғыны қалай? Қазақтың шын сөзге нанбай, құлақ та қоймай, тыңдауға да қолы тимей, пәлелі сөзге, өтірікке сүттей ұйып, бар шаруасы судай ақса да, соны әбден естіп ұқпайтын байтұғыны қалай? Ойшылдың 40-шы қара сөзінен. Аймақ судьялары Абай Құнанбайұлының 175 жылдығына арналған эстафетаны жалғастыруда. Өзгеге көңілің соярсың, өлегіңді қайтып қоярсың. Оны айтқанда толғанып,
іштегі дертті жоярсың. Сайрада зарла қызыл тіл, қара көңілім оянсын. Жыласын көзден жасақсын, омырауым оянсын. Қара басқан қаңғыға, қастыдан ел ұғалсын. Көкірегінде оты бар, құлағының ойлы ер салсын. Тыңдалмаса еш адам, өз жүрегім толғансын. Әр сөзіне қарасын, іштегі дертім қозғалсын. Науқаншылдықта емес, соқтықпалы, соқпақты бұл фаниде кемеңгердің әрбір сөзіне тереңнен ойлай білсек, бәлкім адам тағдырын таразылауда адастырмас. Бұл заң сөйлейді хабары, бітімі бар ел, бүтін.